Мен 11-ші сынып оқушысы Әмір Варужан. Бүгін туған елге тағзым жобасы бойынша селт еткізер терең ой бағытында Түркістан Шамшырағы қайта жаңа көне шаһар тақырыбында өз жобамды қорғадым. Менің жобам негізінен Қазақстанның туристік әлеуетін дамытуға бағытталған. Анығырақ айтатын болсақ, Түркістанға туристерді тарту. Менің ұсынған идеяларым ол этноауыл ашу, және де шеберлер қалашығы, ойын алаңы, қазақтың салт-дәстүрін көрсететін шеберлер қалашығы нашу, және де қазақ стиліндегі фотоалаң болды. Мен өз жобамды құрау барысында өзгелермен сұхбаттасып, және де қазіргі таңда қай жобалар актуалды, соларды қамтыдым. Мен Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші D сынып оқушысы Ерланқызы Диана осы туған елге тағзым тарихи өлкетанулық экспедициясының қатысушысы болып табыламын. Бүгін мен Ұлы дала өркениеті бағыты бойынша Ұлы даланың жеті қыры, көшпенділер қару-жарағы тақырыбында өз жобамды аяқтап біттім. Және де 2018 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Ұлы даланың жеті қыры мақаласы негізінде мен осы жобамды жүзеге асырған болатынмын. Жоба мақсатына тоқталатын болсақ, еліміздің жауынгерлік тарихында осы қару-жарақтардың жерімізді қорғап қалудағы маңызын көрсету және де олардың қолдану ерекшеліктерін насихаттай отырып, жас ұрпаққа насихаттау болып табылады. Мен тарих пәнінің мұғалімі Спабек Жарасбек Қуанышбекұлы. Туған елге тағзым жобасы аясында жалпы оқушыларымыз ғылыми зерттеу жұмысын жасауға көптеген мүмкіндіктер алды. Атап айтатын болсақ, Ерланқызы Диана көшпенділер қару-жарағын, яғни зерделеу арқылы бүгінгі өзінің жобасын сәтті қорғап шықты. Енді өзге де қорғаушыларға жалпы сәттілік тілеймін.